Дорогие друзья и гости моего канала, всем привет! Посмотрите уникальное интервью Димаша, которым делится авиакомпания «Аир Астана» на борту самолета. Приятного просмотра! Қателеспесем, наурыз айында Қытайда пандемия басталған кезде бірден Қазақстанға қайтып келдім. Әрі кеткенде тек Астана мен Алматының ортасында қатынап жүрдім. Қаншама адамдар сырқаттанып қалды. Әрине жанды ауыртады, бірақ дегенмен мойымай болашаққа жарқын қадам басып жақсылыққа сеніп бір Алла сәтін салады деген үмітпен алға қарата ұмтыла беру керек деп ойлаймын. Еліміз аман болсын, барлық халықтың амандығы ең бастысы. Мына бауырларымыз, ұстаздарымыз, әке-шешелеріміз, достарымыз, іні-қарындастарымыз, отандастарымыз, жалпы бүкіл әлем аман болсын. Әзірге гастрольдік саяхаттарымыз тоқтады. Жаңағы жарты жыл көлемінен бері бірінші рет Қазақстанның аумағынан шығып шетелге сапармен бара жатқан сәтіміз. Біраз өзгерістер көрініп тұр. Адамдар бәрі қазір маска тағуға міндетті. Мен де бәрі секілді сол маска тағудан шаршаймын, бірақ дегенмен ол ең алдымен өзіміздің денсаулығымыздан бұрын қасымыздағы аралас-құралас болып жүрген бауырларымыздың денсаулығы үшін ұмытпай осы маскамды тағып жүрейік. Осы карантинге дейін әр күні әртүрлі елдерде, мысалы 48 күннің ішінде 72 рет ұшқан кездеріміз болды. Қазір карантин басталғалы бері отбасыммен уақыт өткізіп жатқандығыма өте қуанамын. Кей бұйырса бұл індетті де жеңіп бір қуаныш ұялайды деп ойлаймын. Сүйікті саяхаттайтын жерім ол шын мәнінде Ақтөбе қаласы, және әрине Астана. Ақтөбе менің әрқашанда жүрегімде, менің кіндік қаным тамған жерім. Менімен көбірек уақыт өткізу үшін ата әжеміз Астанада көбірек болады ғой деп Астанаға көшіп келген. Сол себептен Ақтөбе мен Астана деп қосып айтып жатқан себебім де осыдан. Оның үстіне біздің елордамыз сонымен қатар ата әжемнің баласы болғандықтан, папа мамамен дос жаран туған туыс бауырлармен бірге уақыт өткізетін болсам, сол жер мен үшін ең керемет жер. Көптеген тыңдармандарым біраз мені күтіп қалды. Ол кісілерге шын жүректен алғысымды білдіремін. Әу демейтін қаза жоқ, бірақ соның ішінде менің өнеріме баға беріп ерекше ықыласпен тыңдап жүр. Сол кісілердің назарын тағы да бір мәрте өзіме аударту үшін, сол кісілердің батасын алып ол кісілерді қуанту үшін іссапармен бара жатырмыз. Ол бір кішігірім тосын сый болмақ. Қандай тосын сый екендігі сәлден соң белгілі болады. Барлық тыңдармандарыма жалынды сәлем.